16 жасқа дейінгі көрермендерге ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын, эфирде маңызды мәселе. Бағдарламамыздың бүгінгі тақырыбы адамның жаны Алланың аманаты деп аталады. Яғни өз-өзіне қол жұмсау, суицид туралы тақырып көтермекпіз. Бағдарламамыздың бүгінгі қонақтары Алматы қаласы Бекет ата мешітінің наиб имамы Бақытжан Құралбайұлы және психолог Алмас ақын. Ассалаумағалейкум. Студиямызға қош келдіңіздер. Ал енді Бақытжан аға, әуелі сұрақты өзіңізден бастайық. Қазір соңғы ақпараттарға қарасақ, сандарды сөйлетсек, әлемде әр 40 секунд сайын өз-өзіне қол жұмсау фактісі тіркеледі. Қазақстанда әр 1 сағат сайын деген ақпараттар бар, зерттеулер бойынша. Енді көп ақпараттарды ақтардым, сөйтсем Қазақстан алғашқы ондыққа кіреді деген, алғашқы бестікке кіреді деген, жасөспірімдер деген жөнінен бестікке кіреді деген де ақпараттар бар екен. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының ақпараттарына байланысты. Енді тіпті жақында мынандай оқиғалар орын алған. Бүкіл әлемде осы Google-дан ең көп адамдар интернеттен қандай сұрақтарды іздейді деген алғашқы 5 сұрақты шығарған кезде, соның 5-шісі қалай оңай өлуге болады деген сауалдар екен. Ең қатты сұралатын оқиғалар. Осы орайда енді Бақытжанға сізден сұрайын дегенім, бұл суицид дегеннің шариғатта үкімі қандай, оның қаншалықты қауіпті, шариғаттың соған көзқарасын айтсаңыз, не күтіп тұр ол адамды? Енді біздің түсінігімізде, яғни рухани бір аш болған адамның түсінігінде қалыптасатын жағдай, бұл бір қиыншылықтан шығатын жол, осы суицид деп есептейді. Бірақ өкінішке орай, бұл еш уақытта ешкімді қиыншылықтан шығаратын жол емес. Өйткені Алла Тағала Құран-ы Кәрімде ескерткен кезде не деді? Өз өздеріңді өлтірмеңдер, Алла Тағала сендер үшін рахымды. Мен осы ескертуінің өзінде біздерге көп бір ғибрат тұр. Неге? Егер басыңа қандай да бір қиыншылық келсе, басыңа қандай бір ауырлық түссе де, сен үшін рахымды болған Раббың бар. Сол қиыншылығыңнан шығатын жолды Раббыңнан сұрасаң, сен жаңағы жол табасың. Өзің қол жұмсама деп Алла Тағала ескертіп тұр. Ал енді жаңағы ақыреттегі жағдайына келетін болсақ, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям бір хадисінде айтады, бір сахабасы өзімен бірге соғысқа кіреді. Сонда сол сахаба туралы пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям, бұл адам тозақтық дейді. Сонда қасындағы адамдар ол кісінің сол соғыста өте қатты бір жаңағы жан алып жан берсе батырлықпен соғысқанын көреді. Кейіннен сол соғыста жараланып қайтыс болғанын көреді. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямға келіп сахабалар айтады: "Я Алланың елшісі, сіз тозақы деген адам, ол не болды? Соғысып дін үшін, отанды қорғау жолында сондай соғысып жан берді ғой, қалай ол тозақы болады?" деген кезде, мүмкін емес ол тозақы дейді. Сонда жаңа кісіні іздеп барған кезде, ол адам өлмеген екен, жараланған. Енді ол кезде қазіргідей жаңағы ауруды басатын жаңағы дәрілер жоқ заман. Сонда сол ауруға шыдай алмай, түнде өзін-өзі қол жұмсайды. Міне сол адамды, яғни былайынша қарап тұрсаңыз, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның осы ескертуіндегі мәселе жаңағы мына қоғамда бізге қазіргі қиыншылықтардан дененің аурулары жаңа басқа нәрселерді жеңілдететін дәрілер пайдалана аламыз. Ал ол кезде ондай нәрсе жоқ кездің өзінде жанын жеп бара жатқан аурудың өзіне шыдамдылықпен қарауды шақырып жатыр. Егер оған шыдамдылық танытпай өз өзіңе қол жұмсасаң, онда сен тозақсың деп. Және пайғамбарымыздың тағы бір хадисінде айтады, кім қандай өліммен өлсе, сол нәрсемен, яғни өз өзіне қол жұмсап, бір темір тығып алатын болса, басқа нәрсе жоғарыдан құлап өлетін болса, қияметте сол нәрсені қайта-қайта қайталаумен болады дейді. Оған жаңағы биіктен қайта-қайта құлаумен өзін азаптайтын болады, өзіне темір тығумен өзін солай тозақта азаптаумен болады дейді. Яғни бұл адамның жаңағы мына дүниеде рухани аштықтың себебінен осы жағдайға ұшырайтын болса, ахиреттегі жағдайы осы екендігін айтады. Жаңағы сөзіңізді тұздықтай келген кезде Абу Хурайрадан жеткен хадисте пайғамбарымыз жаңа сіз айтып отырсыз ғой, кімдегі мәдии таудан құлап өлсе, мәңгі бақи тозақтың отынан төмен қарай өзін құлатып азапталады дейді. Кім әдейі у ішіп өлсе, ол мәңгі бақи тозақты қолынан сол уды алып ішіп оттың үстінде асып жатады. Кім өзіне жаңағы сіз айтқандай темірмен өлтірсе, мәңгі бақи тозақта сол темірмен өзін
азаптайды деген екен. Енді Алмас мырза, келесі сұрақ өзіңізде. Енді осы қаншалықты қауіп деген айтып жатырмыз ғой, ертең не күтіп тұрғанын айтып жатырмыз. Енді бұның себептері, туындау себептері қандай, ең жиі кездесетін себептеріне тоқталсаңыз. Иә, енді мынау кеше ғана Google-дан қарап шықсам, қандай себептер бар деп тағы да. Біреулері жаңағы ішіп кету дейді, біреуі қарызын төлей алмай, біреуі ажырасу, біреуі тағы басқа. Шындығында ол себеп емес, ол салдарлар ғана. Себеп ол кішкене тереңде жатыр. Жалпы қарайтын болсақ, үш топқа бөлдім себебін. Енді психологтардың зерттеулері бар. Ең бірінші, мынау бала әлі жаратылмай тұрған кезде, мына дүниеге келмей тұрған кезде, сол кезде анасы арқылы берілуі мүмкін ол. Былайша айтқанда біз ген арқылы, ген арқылы. Мысалы, анасы балаға екіқабат болды, сол кезде ол баланы қаламаса, қатты қаламаса, сол кезде ана балаға программа жазылып кетуі мүмкін, бағдарлама ретінде. А бала кейін туылады, ана программа іске қосылуы мүмкін. Ондай да себебі бар. Алдырам баланы, аборт жасайым деген сияқты әрекеттер ойлап жүрген болса, иә. Бұл бірінші себебі, құрсақта берілетін. Екінші себебі, анасы сол балаға екіқабат кезінде, енді әртүрлі нәрсе болады ғой. Саяқ сырламай тұрмайды, енесімен немесе күйеуімен бір ұрсыс жанжал болған кезде өз-өзіне қол жұмсау ойлары, эмоциялары балаға да өтіп кетуі мүмкін. Бұл енді сол қалай құрсақта беріледі ол программа. Сондықтан болашақ аналар жаңа бала көтерген кезде өзінің ойына бүкіл эмоциясын басқарған дұрыс. Сезімдеріне, көңіліне сақ болу керек дейсіз ғой. Сақ болған дұрыс, иә. Жақсы нәрсе ойлау керек, жақсы нәрсе, жақсы сөз сөйлеп, баламен әңгімелесіп. Сонда бала онда ертең өзін жалғыз сезінбейді. Енді келесі, толғаннан кейін себептері. Толғаннан кейін егер бала өзінің ата-анасынан мейір, махаббатты ең болмағанда 5 жасқа дейін көріп өспесе, суицидке бару ықтималдығы жоғарылайды. Ең негізгі себеп, жас өспірімдердің негізгі себебі өзін жалғыз сезінуі. Өзін жалғыз сезінген бала, ол жаңағыдай ішіндегісін айтатын адамды таппай қалады ғой. Таппайды, иә, ол. Ата-анасы айтайын десе, жоқ дейді. Мұғалімге барса, жоқ. Анаға барса, жоқ, жоқ, жоқ. Одан кейін келесі үшінші топтағылар, бұл енді өзі кәмелетке толған, өзінің есін білетін, өзінің жаңағыдай не істейтінін білетін адамдар. Бұның түпкі себебі мақсатсыз өмір сүру. Қайда баратқанын білмейді, не істеп жатқанын білмейді. Сөйтіп жаңағыдай басына түскен бір әртүрлі ауыртпалықтар болады ғой, содан жылдам шығу шешімі деп осы өз-өзіне қол жұмсау деп ойлайды екен. Себептер осы жалпы үш негізгі себептер. Осындай неге топтасып тұр дейсіз ғой, бәрекелді. Енді мынандай нәрсе бар екен де, жаңа өзіңіздің сөзіңізде мынандай қорытындыға келдім де. Яғни адамның былайша айтқанда рухани ашығуы, иә, сол рухани ашығы, уайымға салынуы, басқаның бәрі. Енді мысалы адамда рухани аштық болмаса, ол уайымға, онша мұнша ұрысқа сына бермейді ғой енді адам. Рухани бай адам да, шынымен де, яғни имани бай адам. Сол имани әлсіреген кезде жаңағыдай себептерге тез бой алдырып қалатын жағдайға орнатын болады. Бәрекелді. Енді тағы бір сұрақ Бақытжан аға. Көп адамдар, жаңа сіз айтып отырсыз ғой енді, не күтіп тұрғанын айтып отырсыз. Өмірдің қиындығынан құтылам, осы арқылы өмірдің қиындығынан құтылам деп ойлайды. Осыдан басқа жол жоқ. Міне осыдан кейін, міне Құдай қаласа, біреулерді мысалға бір қарыз тіреуі мүмкін, немесе оған жаңағыдай ерексіп хабарласуы мүмкін, соңына түсуі мүмкін, эмоциялық әсер ету мүмкін, қысым болуы мүмкін. Сондай жағдайда ол адам, енді мен осыдан өліп құтылайын деген сияқты жол іздейді ғой енді. Осы адам шынымен құтылып кете ме одан? Жоқ, одан құтылатын жол ол емес. Өйткені бұл одан да көбірек артына проблема қалдырады. Артына одан да көбірек ата-анасына қиыншылық. Егер ол отбасылы болған болса, бала-шағасының қиналуы одан кейінгі. Ауырлайсыз өмір, дейсіз ғой. Әкесіз өмірдің қандай қиыншылық екенін ол сезіне алмас, бірақ одан да бетер үлкен ауырлықтар қалдыра береді. Сондықтан да мынау атам қазақтың жақсы бір сөз бар. Балаға бата берген кезде 8 қырлы 1 сырлы болды. Яғни жан жақты болу. Кез келген, мысалға біз жаңағы Алмас бауырымыз айтып жатқандай, бір қиыншылық келсе, содан осы ғана құтқарады деп ойлаймыз дейміз. Жоқ, ол емес. Кез келген қиыншылықтан шығатын жол бар.
Мысалға мынау ағылшындарда да сонау 60-шы жылдарда осындай жағдай болған екен. Суицидке көп барған. Сонда не істеген олар? Көшедегі афишадағы жазуларды өзгерткен екен. Мынау түнелде туфекке келіп тірелсе, ана ары қарай жол жоқ деген жазуды алып тастап, айналып өтетін жолды іздеңіз деп қалдырған. Қараңыз. Сонда осы бір ауыз сөзді өзгерту 60% суицидке жаңағы азайтқанын төмендеткен екен. Яғни біз кез келген мәселені қараған кезде оның шығатын жолы басқа жолын қарауымыз керек. Мысалға айтайық, жаңағы қиналып келе жатқан, осы мәселеден шығатын жол жоқ деп келатқан адам ана жазуды оқиды, ары қарай жол жоқ деген. Оны өзінің жаңағы әлсіреп келатқан ойындағы мәселемен салыстырады, менде де басқа жол жоқ дейді. Ал егер де жаңағы екінші жағдайда қиналып келе жатыр, ол ары қарай айналып өтетін жолды іздеңіз. Басқа шығатын жол іздеңіз. Бар ол. Иә, ондай бар. Сол кезде ол ойланады. Неге мен бұған осы жағынан келіп тіреліп қалдым? Міне, осы кезде қазақтың жаңа сегіз қырлылық мәселесі, жан-жақтылық мәселесі келіп қосылса, біз кез келген қиыншылықтан шығамыз. Мысалға айтайын, жаңағы мен имаммын. Имамнан басқа жол жоқ маған. Имам болмасам бітті, мен ары қарай күн көре алмаймын деген нәрседен аулақ болуым керек. Өйткені қандай жағдайлар болып жатқанда да мен оған жан-жақты дайын болуым керек. Кез келген нәрседе, жан-жақтылық деген, яғни сегіз қырлы бір сырлы бол деп балаға бата берудегі мәселе осы. Өзіңді бір нәрсемен ғана тығырыққа тіреп тастамай, кез келген тығырыққа тірелген кезде шығатын басқа жан-жақты жолдарының бар екенін баланың санасына сіңіру. Осы мәселе. Кішкентайдан осылай тәрбиелеу керек. Бәрекелді, тамаша. Енді Алмас мырза, жаңа шет жағасын бастап айтып кеттіңіз. Енді мынандай сұрақ. Жасөспірімдердің суицидін зерттесе, жаңа салдарын айтайықшы, салдарының біреуі ата-анасынан алыс деген нәрсені айттық қой. Ата-анасынан алыс, ата-аналарына сырын айтпайды. Ата-аналары керісінше оларға үлкен жауапкершіліктер алып жібереді. Немесе сырласпайды. Жұмыста әкесі шешесі аяқта кетіп қалған. Ол кісілердің түсінігінде баланың адам болуы деген ол жаңа киімі бүтін болса, қатарынан қалмаса, астына машина мінгізіп қойсам, қымбат телефон ұстаса деген сияқты. Ал енді жүрегіндегі жаңағы мәселелер, оның шынайы жаңа қиналғаны, басқасы, оның бәрі әкешінің ойынан тыс жақта қалып қалып жатыр. Енді осы нәрселер суицидке әкеліп жатыр деген қорытындыға келіп психолог мамандар әлемнің. Енді осы тұста ата-ана мен баланың арасын енді қалай жақындатамыз? Осы қашықтықты жақындатудың қандай жолдары бар? Иә, ата-аналар не істеу керек дейсіз, олар балалардың арасында байланыс орнату үшін. Алдында бір кісі болды, менде қателеспесем 5-6 класс оқу керек. Сол бір түрлі суреттер сала бастапты. Сондай өз-өзінің қол жұмсап жатқан, басын шауып жатқан, өлтіріп жатқан сондай суретті, сосын мектебімдегі мұғалімі сабақта отырып сала берді сондай суреттерді. Мұғалімі көрген, сосын ары қарай жаңағы мұғалімі айтқан, анасына айтыңдар, немесе тағы басқа психологқа барсын дегенде сөйтіп келіп отыр енді маған. Бұл ненің белгісі? Бұл баланың белгісі, мына суицидтің алғашқы белгілері бұл. Ол баламен дереу жұмыс жасау керек деген сөз. Сонымен жәймен баламен сөйлестім, анасымен сөйлестім. Түпкі себебі балада емес, анасында болып шықты. Анасы мүлдем баласына махаббат бере алмайтын болып шықты. Ал бала жас кезінде әкесінен айырылған екен. Сол әкесінен айырылған кезде оған қатты психологиялық соққы болған балаға. Содан ол былайша айтқанда есін танып қалған. Сол кезде балаға көбірек мейірім махаббатты беру керек. Әкесінен нені орын толтыру керек қой енді? Иә. Ана әкесінің орнына ана да әке болады ғой кейде. Соны толтыра алмаған болып тұр. Иә. Енді ол бір бөлек мәселе, әкенің орны жаңағыдай тағы. Мысалы, әкенің орнын басатын адам іздеу. Ер балаға ер адам ғана тәрбие бере алады да. Бірақ ананың тарапынан, анасының тарапынан мейірім махаббат берілу керек. Мейірім махаббатқа бала соны алмаған. Өзін жалғыз сезініп жүр. Сол белгілер. Сөйтіп жаймен анасына үйреттім. Құрметті ата-аналар, ең бірінші сіз балаға махаббатты беру үшін алдымен сіз өзіңізге махаббатты беруіңіз керек. Өйткені мен өзімде жоқ нәрсені балаға бере алмаймын. Сонда жаймен сіз өзіңізді әр адамды бір ыдыс деп санасақ, сол ыдысқа махаббатты құйған сайын, мейірім махаббатты құйған сайын ол тасиды. Тасыған кезде ол балаға да беріледі, еріне де беріледі, бәріне бере бастайды. Қоршаған ортасына да. Иә. Мәселе осында болып тұр ғой. Түсіндіңіз бе? Өйткені ата-ананың өзінің ата-анасынан мейірім махаббат ала алмаған. Өйткені әрбір ата-ана өзінің білгенше, көргенше
тәрбие береді. Сол себепті ең бірінші орында баланың мәселелері, баланың мәселелері, 14-15 жасқа дейінгі бүкіл мәселелер, ол ата-анадан түпкі себебі. Құрметті ата-аналар, бүгіннен бастап өз-өздеріңізге мән беріп, өз-өздеріңізді жақсы көруді үйреніңіздер. Сонымен бірге жаймен-жаймен баламен байланыс орнату керек. Мысалы, ең болмағанда 3 күнде бір рет бір дастарханға жиналып, телевизорды өшіріп, телефонды өшіріп, әңгімелесу керек. Кім қалай әзілдесіп, кімдер қандай бүгін не болды, кім не істеді, мысалы бір әңгіме басында қиын болуы мүмкін. Ең болмаса бір мақал мәтел жаттап, қанекі кім осы мақал мәтелдің мәнін ашып береді. Қазір мәсіндегі жұмбақ жасырам. Кім осы жұмбақты жауабын айтады. Сөйтіп жаймен баламен тек ойын арқылы ғана байланыс орнатасыз. Үреймен, қорқынышпен тағып жоқ, баламен байланыс орнатамайсыз. Баламен тек ойын арқылы байланыс орнатасыз. Бірге машинамен ойнаңыз. Бірақ оны жасау керек. Әрине қазір уақыт өте тығыз, білем, энергиямен әбден жұмыстан шаршап келеді. Бірақ сіз міндетті түрде, егер бүгін оған мән бермесеңіз, ертең ол қисық болып өсіп кетеді. Сөзіңіз толық тұра кетсек, жаңағы айтып отырғаныңыздай, бізде қайсымыздың басымызға бір қиыншылық келсе, біз өзіміздегі сол қиыншылықты уайымдаймыз. Яғни өзімізге, бірақ біз баланы бала деп мән бермей қаламыз да, бірақ ол бала да сол ата-анамен бірдей сол қиыншылықты сезінеді. Сол сезінген кезде керісінше ата-ана сол балаға сол қиыншылықтан шығатын жолды көрсететін орнына біз өзіміздің уайымымызбен болып кетеміз. Өзіміздің ғана қара басымызды ойлап осыдан бала сезбейді деп қаламыз да. Бірақ бала ата-ананы да жақсы сезінеді. Мына жаңа Алмас бауырымыз дұрыс айтып отыр. Сол кезде қандай баста қиыншылық келсе де біз баламызға уақыт табуымыз керек. Келет өкінішке орай қазір жаңағы біз ненің жаңағы сыртқы құндылықтарға мән беріп кеттік. Баламыздың қарын тоқ болса екен деп жаңа күндіз-түні жұмыстамыз. Кешке келген кезде баламыз сұрақпен келеді. Әкешім мынандай бір сұрақтың жауабын таба алмай тұр. Балам, мен шаршап жатам, басым қатырма. Шешеңнен барып сұрашы дейміз. Шеше байтыстан сұраса ол да айтады, сендердің тамақтарыңды жасаймын, үйтемін, бүйтемін деп мен де шаршап өлейін деп тұрмын. Мен дашытпашы дейді. Сонымен ол бала оның сұрақтың жауабын көшеден іздейді. Міне осы көшеден іздеген кезде біз Алла нәсіп етіп бір жақсы адамға кездесіп қалса, сол кезде жақсы. Қазақ сондықтан айтады, балаң өссе баласы жақсымен көрші бол, қызың өссе қызы жақсымен көрші бол. Яғни өзің жауап бере алмай жатсаң, жаңа көршінің баласымен ойын кезінде сұрасаң, жақсы қыз, жақсы бала ол баланы жақсы ұстап кетеді, дұрыс бағыт сілтеп жібереді. Яғни осы жердегі біз жаңағы ерінбеуіміз керек. Қанша шаршап тұрсақ та баланың мәселесін алдыңғы орынға қойып, ол баламызбен сөйлесіп, тілдесіп, қазақ айтады ғой, 5 жасқа дейін баланы патшаңдай 15 жасқа дейін құлыңдай жұмса дейді. Яғни оны жұмыс істеуге тәрбиелі. 15-тен ары қарай уже досыңдай көр дейді. Онымен дос бол, сырласып досың, оның ешкімге айта алмаған нәрсесін саған келіп айтатын. Және отбасыда балаға сыртқа қарай емес, үйге қарай жүгілетін жағдай жасау. Жылулық орнату. Бала, мысалға қарап тұрсаңыз, ана беспризорниктер дейміз ғой, енді қараусыз қалған балалар, жаңағы милицияларда тіркеуге тұрған балалардың бәрінен сұрасаң, үйде барғым келмейді. Әке шешем ұрсып жатады, арақшы басқа жағдайларды айтып жатады. Енді сол нәрсені қойып, үйге келген кезде әке шеше бір-бірімен күліп сөйлесіп отыратын болса, әке шешеден жылу тарқап тұратын болса, бала көшеде жүрмейді ол. Үйге қарай асығады, ата-ананың қасында. Міне осындай үйге жылу орнатқан отбасындағы балалар жаңағыдай жамандықтарға бармайды. Яғни үйдегі жылу. Міне осы нәрсені біз басты назарға алуымыз керек. Біздің басымызда қандай жағдай болса да, бола берсін. Қиыншылық, оны шығып шешім бол бар нелерді жаңағы Алла Тағаланың мейірімі бар. Біз ол қиыншылықтан алып шығатын. Ол Алланың уәдесі. Одан қорқатын түк жоқ. Біз қиыншылыққа өзіміз беріліп кетпей, бала шағанда осы жолда жаңағы олармен дос болып, оларға жақсылық, жылулық үйде орнатып берсек, міне сол баладан жамандық еш уақытта шықпайды. Бәрекелді. Бақытжан аға, мынандай сұрақ. Біздегі тағы бір жасөспірімдердің арасындағы осындай суицид, өз-өзіне қол жұмсаудың мәселесі, ерте жүктілік. Аңдамай бағанаға басып қойып, әлгі оттың үстінен жүкті болып қалады. Әсіресе мынау оңтүстік жақ, бұл Құдайдың тағдыры болса керек. Ыстық жақта ерте пісетін сияқты, тез жетіледі қызда, балада, жеміс ерте пісетін сияқты. Сөйтеді де осы нәрсе орнып қалады. Сөйтеді де басқа жол таппай өз-өзіне қол жұмсайды. Өйткені масқара болдым қоғамға деген сияқты. Баланы қайға жіберемін деген сияқты. Осы жағдайда енді ата-ананың, қоғамның орны қандай болу керек? Осының қалай алдын аламыз? Енді
жаңағы басында айттық қой, имандылық бірінші орында. Адам ең бақытты адам ол иманды адам. Жаңағы хадиске, Құрандағы аятта келеді, жүректер Алланы еске алумен тыныштық табады дейді. Сол Алланы, яғни осы жүректерді тыныштандыратын нәрсе Алланы еске алу болатын болса, сол Алланың бұйрықтарын бала кезден қыздарымыздың санасына сіңіріп өссек, яғни өзіңе харам болған еркектермен қол ұстасудың өзі күнә. Ал ол күнәнің зардабы қаншалықты екенін баланың санасына кішкентайынан құйып өсіретін болсақ, бұл бала қандай қиыншылық жағдай болса да оған бармайды. Неге? Өйткені ол сезінеді. Ол біз жаңағы Алланың мейірімімен баланың жүрегіне салғанымыз сияқты, сол Алланың мейірімінен жаңағы бұйырған нәрсесін орындамай қалсақ, Алланың да жазасының бар екенін жайлы ол баланың санасына сіңірсек, ол мына дүниедегі жазадан қорықпайды адам. Өйткені мына дүниедегі жаза ол уақытша. Қарап тұрсақ, мына шығыста мынандай бір даналық бар. Кез келген шикі өнім отқа бір түсіп шыққаннан кейін пайдалы бір нәрсеге айналады дейді. Мысалы қалайық, темірді отқа қайнатып қыздырғаннан кейін одан не бір жаңағы қылыш жасаймыз, басқа да не бір қоғамға керекті нәрселерді жасаймыз. Шикі етті де отқа бір салып шыққаннан кейін ол тәтті тамаққа айналады. Яғни мына өмірдегі сынақтар, қиыншылықтар осы бізді жаңағы пісіріп жатыр деп сен баланың санасына сіңірсек, яғни қандай да бір қиыншылық келсе, ол сені керісінше жаңағыдай шыңдайды. Иә, шыңдаған үстіне шыңдай түседі. Темірді жаңағы отқа салған сайын одан не бір құнды нәрсе пайдаланған сияқты, сен де қиыншылыққа төзімді болған сайын ертең қоғамға пайдалы бір тұлғаға айналасың деп баланың санасына осы нәрсені сіңіріп, ол балаға жаңағы қиыншылықтар, жаңағы не зина деген нәрселерден аулақ болып, жаңағы сынақтарға төзімділікті тәрбиесін санасына сіңірсек, бұл мәселе бұл өзінен өзі жаңағы статистикадан да түсіп қалады. Бұл жаңағы статистика деген нәрселер, жаңағы сөздік қордағы барлығы, бұл сөздегі бар нәрселер, егер мына имандылық жүректе болатын болса, бұның өзінен өзі қоғамнан қалып қала беретін нәрселер болады. Сөзіңіз аузыңызда менде бір ұстазымның айтқан есіме түсіп отырды. Егер балаңды үш нәрсеге үйретсең, балаң жаңағы жалпы күнәлі істерге аулақ болады деген. Біріншісі, сен жаратқан бір Алла деп үйретеді. Екіншісі, сен қайда болсаң да Алланың назарындасың. Қайда болсаң да көріп тұр. Үшіншіден, сен жақсылық істесең, сыйлығын аласың. Жамандық істесең, жазасы бар. Осы үш нәрсені үйретіп қойсаңыз дейді, балаңыз әрдайым бір енді мотивация бір жағынан жақсылық жасауға, иә, Құдай тағала беретін оған. Ал егер енді шалыс басайын деп тұрған кезде, оппо, менің әкем айтқан еді ғой кезінде, дұрыс өмір сүрудің қағидасы ғой сонда. Иә, керемет. Қой деп жаңағыдай өзін тыяды деген ұстазым айтқан есіме түсіп отыр. Мынандай сұрақ енді Алмас мырза, әлгі дүние қарап тұрсаң бір кең сарай, сарайға көзім талды қарай қарай, тағдырмен тәңіріңе жала жаппы, өзінен ер жігіттің бақпен талай дейді баяғыда. Ақындар сол сияқты, әлгі кейде адамдардың өзінен кететін біраз проблема болады. Мысалы, адам арақ ішеді, әйелін ұрады, сөйтеді, әйелі кетіп қалады, сөйтеді, әйелім кетіп қалды деп өзіне қол жұмсаған адамдарды білеміз. Мысалға да, өз арақ ішеді, бір жұмысын неғып қалады да, сөйтеді, мен жұмыстан шығар жіберді деп уайымға түседі. Сөйтіп өзіне қол жұмсайтын адамдар кейде, бала да сондай болады, тәртіпсіздік істейді, ата ана соны жазалайды, сендер мені жазаладыңдар деп жаңағы өз өзіне қол жұмсайтын балалар бар. Енді осындай жаңағы жас қоғамға өкпелеп, немесе жаңағы әке шешесіне өзін дәлелдеу үшін, олардың назарын аудару үшін, немесе оларды азаптандыру үшін қинап қойды сүйтеді деген кейде, мен өлгеннен кейін енді көреміз сендер, енді қиналасыңдар деп, соларды қинау үшін, соларды азапқа салу үшін өз өзіне қол салу фактілер тіркеледі дегенде, енді осындай ойда жүрген азаматтарға қандай ақыл кеңес айтар едіңіз? Не істейміз? Не істеуге болады дейсіз ғой. Енді қараңыз, бұл жерде жас балалар деп алсақ та болады, сосын жаңағы одан үлкен кісілер еді қой, 30-40 жастағылар. Енді жас балалар, ең бірінші, әрбір бұл жерде мынандай бір дүние бар. Адам білмегеннің дұшпаны дейді. Білмегеннің дұшпаны деген сөз, ең бірінші, адам өзін білмейді, өзін толыққанды танымайды. Осы жерде қателік кетеді. Біз көбінесе тіпті отбасыда отырған кезде біздің әңгімеміз сыртқа бағытталған. Көрінді ме, көршінің баласы не істеп жатыр? Көрінді ме, анау не істеп жатыр? Көрінді ме, сөйтіп жатыр? Көрінді ме, тіпті
алдында бір жігітпен сөйлесіп қалдым. Менің әкем звондайды дейді, өзің осында Алматыда кәсібі бар. Қарамайсың бана көршінің баласы, пәленшенің баласы үй салыпты. Сенің бұл жерің қай жерің кем одан? Қарамайсың бана бір ол машина әкепті. Сен неге сонда емесің деп, ана ішіндегі шерін айтып атырмаған. Түсініңіз ба? Әне, ата-ананың фокусы сыртта әрдайым. Сөйтіп, балаларды, енді олардың позитивті ниеті баланы тәрбиелеу ғой. Идеалға біреу шығару. А бала оны бұлай түсінеді. Ата-ана менен көрі ананы жақтап жатыр, мені жерігіп жатыр, кемсіп жатыр деп қабылдайды. Сөйтіп, бала не қылады? Бала алға қарай жылжудың орнына керісінше артқа қарай кетеді. Ерексе бастайды ол қайта. Ерексе бастайды, содан туындайды. Ал ертең мен көрсетемін сендерге деген дейді. Мен не істесем де саған жақпайды екенмін деген. Ақыр мен жақпаймын. Менің жақсылығымды көрмейді. Ендеше көрсетейін деген сияқты. Иә. Себептері осындай түрлі болады. Бұл бірінші, екінші. Мынау адам өзін танымағаннан кейін, өзіңді танысаң, құдайды танисың деген жауап. Кейін жақсы тани алмағаннан кейін автомат түрде сондайға ұшырай бастайды. Біріншіден көп ата-аналар мен зерттеуім бойынша, көп ата-аналар баланы мына өмірде жүзуді үйретеді. Яғни ақша табуды, өмір сүруді, көруді, а бірақ қай бағытқа жүзуді үйретпейді екен. Бала білмейді қайда жүзетінін. Ашық теңізге шықты болды, қалды. Ашық теңізге шықты, я, ортада жүр, жай ғана жүзіп жүр. Қай жағаға барады, қай аралға барады білмейді. Сондықтан ата-ананың бұл жердегі мақсаты баланы бойында қандай қабілеттер бар. Бір күні бір ата-ана звондайды, менің қызым дейді, өте тұйық дейді, қорқам дейді, ешкіме араласпайды дейді. А қызыңыз не бос уақытында немен айналысады десем, сурет салады дейді. Суретін көрсетіңіз десем, суреттері керемет суреттер енді. Тағы немен айналысады десем, YouTube-тан анимациялық видеолар түсіреді екен, мультфильмдер жасайды екен, анимациялық мультфильм жасайды. YouTube канал бар екен өзінің тағы, ағылшын тілінде. Сосын мен айттым, сіздің қызыңыздың үлкен таланты бар бойында, сіз соны ашуға тырысыңыз. Ол айтады да, ол математикадан оқымайды, анадан сабақтан үш, ата-ананың фокусы мүлдем басқа жақта. Минусын көріп отыр, а плюсын көрмейді. А бала сосын жастай алады, ана ішінде жанып тұрған нәрсені ата-анасы суға өшіріп тастайды да, сосын бала ары қарай өмір сүруге деген несі өшіп қалады. Сондықтан құрметті ата-аналар, бүгіннен бастап балаға мән беріңіз, неге қызығады, не нәрсені ұнатады, сол бағытқа, иә, бағыттаған дұрыс. Керек емес анау мынаның бәрін, мысалы егер бала қазақ тілден мықты ма, қазақ тілге бағыттасын. Физикадан мықты ма, физикаға бағыттасын. Бір күні тағы бір ата-ана звондайды маған, менің балам дейді, үйде дейді, балам емес, немерем деді, мынау шампундарды бір біріне қосып, ана тесіп, ана бір біріне, ана тура химиялық реакцияны жасайды дейді да енді. Қазір үйде қамайды анау, басымыз жуайды десек, бір нәрсемен араласып кеткен, екпеткен, бетіп кеткен. Сосын мен айттым, сіз балаңызға жақсы бір химия сабағынан беретін мұғалімді завод ашайын деп жүрген жоқсыз. Таңдаңыз, иә, сол мұғалімге апарып тапсырыңыз, үйде жасағанша сияқты жасасын, үйретсін, мүмкін ұлы химик болатын шығар болашақта. Әлбетте, ол генде бар шығар, кім біледі. Иә, міне, яғни екінші, ата-ананың назары, фокусы, баланың қандай артықшылығы бар, соны анықтауға жұмсаған дұрыс. Енді үшінші, үлкен кісілерді алайық енді, бұл бала мен мәселелер. Үлкен кісілер, ең бірінші мынаны ұғынған дұрыс, адам табиғатында бар, асығыстықпен шешім қабылдау. Білмеймін, қателеспесем, Әнбия сүресінің 37-ші аятында ма, мен алдында бір зерттеген болатынмын, сонда жазылған, адам жылдамдықтың тездігінен жаратылған дейді. Адам асығыс жаратылған. Иә. Адам асығыс жаратылған. Асығыс жаратылған. Яғни оның табиғатында бар асығыстық. Бір басына мәселе түсті, содан тез шығудың жолын іздейді. Осы сәтте, мысалы, Елизаветті ұрсып қалса, болды, ажырасамыз дейді да. Жоқ, ашу бар кезде, эмоция бар кезде ешқашан ақыл болмайды. Сондықтан біз ақылды шақыруымыз керек. Ақылды шақыру үшін біз эмоция тарағанын, ашудың тарағанын күтуіміз керек, қалай болса да. Содан кейін барып ақылмен шешкеніміз дұрыс. Сосын жаңа жақсы айтып кетті. Мына өмірді мен әрдайым айтып отырам семинар тренингтерде. Мына өмірді сіздер үлкен мектеп ретінде қабылдаңыздар. Бұл мектеп. Әр күн сайын сіз сабақта отырсыз. Иә? Келесі классқа өту үшін, келесі сыныпқа өту үшін сіз не тапсырасыз? Иә, емтихан тапсырасыз, немесе студенттер сынақ дейді.
зачет дейді ғой. Сол зачетті, сол сынақты тапсыра алмасаңыз, қайттан осы класта қалып оқи бересіз. Сол себепті сізге басыңызға түскен проблема немесе мәселе бұл Құдайдың жіберіп атқан, өмірдің жіберіп атқанын сабағы деп қабылдап, осы нәрсе арқылы маған не үйретіп жатыр? Не үйретіп жатыр? Сабырлықты ма? Ақылды болуды ма? Әлде өз-өзіңді зерттеуді ма? Әлде баламен қарым-қатынасты орнату ма? Әлде кәсіпкерлікті дамыту ма? Та-та-та басқа. Біз сумен-сумен жемен-жемен дамиды. Бәрекелді. Енді мынандай фактілер бар екен да. Ең көп себеп салдар дейміз ба? Салдар дейміз ба? Бес жағдай екен. Бірінші жағдай ішкілік пен наркотик тағы басқа жаман әдеттер. Екінші қарызға батқандар, әке-шешемен туысқандармен ұрсып түңілгендер, аурудың қатты сынағына тап болғандар және ажырасқандар. Негізі осындай бес топ адамдар жаңағы салдар осындайға ұрынғыш келеді деген. Енді осы жерде мынандай сұрақ туады, Бақытжан. Біз енді өмірде қиындық пен жеңілдік, биіктеу мен төмендеу, аштық пен тоқтық деген сияқты бір ақ пен қараның ортасында өмір сүріп жатырмыз. Өмірдің заңдылығы да өз бары да сол өз. Енді кейбір кісілер осы өмірге деген дұрыс емес түсінігінен өмірге деген дұрыс. Өмір үнемі тек қана жақсылықтардан тұру керек сияқты кейбір адамдар үшін. Тек қана жеңілдіктерден, әлгі Стив Джобстың керемет сөзі бар екен. Мен дейді, ең еріншек адамдарға ең қиын жұмысты тапсырамын депті да. Неге десе, олар оңай жол тауып алады депті оған. Бір оңай жолын іздеп тұрамыз. Бірақ дегенмен өмір деген бәрібір жерден оңайдан келе бермейді, оңай жерден нан жоқ дегендей бағана. Бірақ осы өмірге деген дұрыс емес көзқарастан адамдар осыны мойындай алмай, неге бұлай болады? Бұлай болмауы тиіс қой деген дұрыс емес түсініктен де өз-өзіне қол салуға баратын адамдар болады екен. Енді осы жерден сұрақ сізге, жалпы өмірдің мәні мен мағынасын, адамның өмірге келгендегі мақсатын бір түсіндіріп өтіңізші. Енді мынау өзіміздің түсінікпен айтатын болсақ, кез келген бір нәрсені жасап шығарсақ, соның қасына түсінбейтін адамдар үшін кітапшасын қоямыз. Яғни кез келген бір техника бірдеңе жасалынса, оны қалай пайдалануды білмейтін адамдарға бір кітапшасымен тұрады. Тура сол сияқты Алла Тағала бізге өмірді берді. Сол өмірді қалай сүруді білмейтін адамдарға қасына кітапшасын қосып берді Құран деген. Сол Құранда Алла Тағала айтады: "Мен адамдар мен жындарды өзіме құлшылық үшін жараттым." дейді. Яғни бұл құлшылық үшін деген сөз барлық дүниедегі тіршіліктегі жаңағы ауыртпалығын да қиыншылығын да Аллаға тапсырып қою. Оның шешімі Аллаға тәуекел ету. Тәуекел түбі жел қайық өтесіңді кетесің деп қазақ бабамыз, аталарымыз айтып кетті ғой. Яғни өмірдегі жеңіл нәрсе, ана Қытайдың бір даналығы бар екен ғой. Қандай да бір қиыншылықтың шешімі жоқ болса, оны уайымдаудың керегі жоқ дейді. Бәрі шешілмейтін нәрсе, оны уайымдаудың керегі жоқ дейді. Ал егер де қандай да бір қиыншылықтың шешімі болатын болса, оны да уайымдамайық қой дейді, әйтеуір шешіледі екен ғой дейді. Яғни қандай да бір қиыншылықтар келіп жатса, осы нәрсе біз оны уайымдамай Аллаға тапсыру. Аллаға тапсыру. Аллаға кімде кім ісін Аллаға тапсырса, ол ең бақытты адам. Өйткені біз адам баласы мысалға қарап тұрсақ, кейбіреулер күндіз түні тыпырлап жұмыс істеп жатады, бірақ жұмысында береке болмайды. Кейбіреулер миллионда бақша тауып жатады, табысында береке болмайды. Кейбіреудің 100,000 айлық алып отырғаннан керісінше жаңа миллиондап тауып жүрген қарыз сұрап жүреді. Қарызға берсін. Неге? Берекесі жоқ, өйткені ол Аллаға тапсыра алмай жатыр. Ісін Аллаға тапсырған адамда аз тапса да дүниесінде береке болады. Иә, қазақтың мына бір жақсы сөзі бар ғой. Нені? Ит 8 туып ешкіден аспайды. Ешкі 8 туып қойдан аспайды дейді. Қарасаңыз, 8 деп күшіктеп отыр иттер. Бірақ берекесі жоқ. Берекесі жоқ болғандықтан ол ит қойдан асып кете алмайды. Қой байғыс жылына бір рет қозылап отыр. Оның миллиондап жаңағы миллиардтап құрбандыққа да салынып кетіп отыр. Қонақ келсе тағы кетіп отыр. Бірақ Алла береке берген. Қойдың саны жеткілікті, қаншалықты. Ата-анатар ит бағып жүрген ешкім жоқ. Иә, сондықтан аз берсе де Алла Тағала берекесімен берсе, осыны Алладан сұра. Бірінші бисмилласыз басталған, яғни Алланың атымен басталмаған істе береке жоқ дейді Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам. Яғни қандай да бір істі бастаса, соны Алладан берекесін сұрап бастаса, сол кезде ол адамның басында қиыншылық болмайды. Мына шығыстың даналығында бір жақсы сөз бар. Не дейді? Ауыр еңбек деген нәрсе жоқ дейді.
ауыр еңбек деген нәрсе уақытысында жасалынбай қалған жеңіл жұмыстардың жиынтығы дейді. Яғни кез келген жұмысты, кез келген өзіңнің шаруаңды уақытысында тындырып тастасаң, уақытысында атқарып тастасаң, оны кейін қиыншылығы болмайды. Мысалға айтайық, жаңағы мектептің оқушы кезінде мектепте ұстаздың берген тапсырмасын берген уақытында орындап, оны сол қайталап тапсырып жүрсең, ертең 11-ші класта ендігі дайындалу керек деген проблема сенде тұрмайды. Өйткені сенде жаңағы 11 жыл бойғы жинақтаған білімің бойында тұр. Оны уақытысында аз кезінде жинақтап алып алғансың. Ал енді сол аз кезінде мән бермедің, жүрдің 11-ші класқа келді. О, ертең енді. Өзі бірыңғай тест тапсыру. Уайым, қайғы, қиыншылық, анадан қалай шығам, одан құлап қалсам әке шешемнен таяқ жеп қалмайын ба, басқама осы уайымдарға кетеміз де, бірақ соны уақытысында аз кезінде атқарып тастаған болсақ, соңында қиыншылығы жоқ. Яғни кез келген істі бірінші Аллаға тапсыру, содан кейін ертеңге деп қалдырмау. Бәрекелді. Осыны уақытысында орындау. Әлгі сөзіңіз керемет айтып отырсыз, шығыста мынандай да бір керемет қалыптасып кеткен бір нақыл сөз бар екен да. Егер қатты дауыл тұрса, оған қарсы Қытай қорғанын соғудың қажеті жоқ дейді. Оған желдермен соғыңдар да, тиімді жаққа пайдаланыңдар, тиімді жаққа бұрыңдар дейді. Алмекең айтып отырсыз ғой. Енді Алмас мырза, тағы бір сізге сұрақ. Бақыт деген не? Оған қалай қол жеткіземіз? Және мына қиыншылыққа ұшырап жүрген адамдар біз бақытты сезіне алмаймыз деп ойлайды екен да. Ол сезіне ала ма? Мысалы осыған тоқталсаңыз. Шынымен де бақыт деген біздің танымызда бұл жан мен тәннің үйлесімділігі дейді. Гармония, жан мен тәннің гармониясы. Яғни жүрек тыныштығы былайша айтқанда. Біздерше айтқанда. Шынымен де адам егер басында проблемасы бар, анаусы бар, мынаусы бар, және оның шешу жолдарын таппай жүрген адамдар шынымен де өзін бақыттым деп айта алмайды. Өйткені оның фокусы осы дәл қазіргі проблемада тұр. Адамның фокусы, назары проблемада тұрса, ол нығмет дейміз ғой, нығметтерді күнде беріп атқан дүние жаңағы мүмкіншіліктерді көре алмайды ол. Түсіндіңіз ба? Менің фокусым мәселеде тұр, проблемада тұр, ал одан да күшті мүмкіншіліктерді мен ол кезде автоматты түрде көрмеймін. Өйткені адамның миы психологиялық тұрғыда бір мәселеде тұрса, оның жанында тұрған мүмкіншіліктерді көре алмайды. Үлкен-үлкен мүмкіншілікті көре алмайды. Бұл бірінші. Енді екінші, мынандай сұрақты қоя беретін болса, неге мен де осында, неге мен ғана осыған тірелдім, неге мен кедейшілікпен өмір сүріп жатырмын, неге менің әйелім осындай, немесе неге менің балаларым осындай, неге менің әкем, атам, анам осындай деген сұрақ, бұл әрдайым тығырыққа алып келеді. Неге деген сұрақ тығырыққа алып келеді. Сондықтан бұл неге деген сұрақты не үшін деген сұраққа аударған дұрыс. Не үшін маған осы проблема келді? Не үшін маған осындай бала берді? Мысалы, яғни автомат түрде осы сұрақтың жауабын іздей бастаған кезде, ендеше мен өзімді тәрбиелеу керек екен ғой, баламды тәрбиелемес бұрын. Сол секілді бала да не үшін маған ата-ана берді? Болашақта мен осы ата-анам жүрген қателігін, мен ата-ана болғанда жүрмеуім керек екен ғой, деп осы не үшін деген сұрақты қоятын болса, онда адам тығырықты тығырық ретінде емес, проблема емес, мүмкіндік ретінде қарай бастайды. Ол жаңағы сіздің мысалыңыз бар ғой, Ұлыбританиядағы айтқан. Шығатын жол жоқ деген ауыстыру керек. Сол секілді не үшін деген сұраққа ауыстырған дұрыс. Бәрекелді. Яғни біреуді кінәлау емес, кінәні өзіңнен іздеу мәселесін қарау. Бәрекелді. Яғни өзіңе кінәні біреу, неге анау, неге мынау деп жаңа біреуді кінәлеп жатамыз ғой. Өзіміздің нәпсімізді қорғауға келген кезде бізден өткен адвокат жоқ қой жаңа. Өз нәпсімізді қорғауда біз керемет адвокатпыз да. Енді біреуді айыптауға келсе бізден өткен прокурор жоқ қой жаңа. Бәрі неге осы маған жабылды деп біреуді кінәледі. Яғни дұрыс айтып жатыр жаңа. Біреуді емес, бірінші өзімізден қарасақ сол кезде шешіледі. Енді келесі сұрақ бақытжан аға. Пайғамбарымыздан саллаллаһу алейхи уассаламның хадисі бар екен. Адамның жаманшылығын дұғадан асқан қайтаратын нәрсе жоқ дейді. Адамға келе жатқан жаманшылықты. Ал адамның өмірін ізгіліктер ұзартады дейді. Жақсылықтар адам өмірін ұзартады дейді. Адам жақсы істесе, адам ұзақ өмір сүреді деген сөз ғой енді. Енді осы жерде сұрақ туады. Кенеттен келетін өлім, немесе бәле жала, сырқат, қауіп-қатер деген сияқты нәрселердің алдын алатын дұғалар бар ма? Немесе қалай дұға жасасақ болады? Енді мынау бірде
пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам мешітке намаздан басқа бір уақытта кірген кезде бір кісінің мешітте отырғанын көреді. Содан ол кісіден сұрайды: неге сен мешітте намаздан басқа уақытта отырсың, басқа жұмысың жоқ па деген сияқты. Сол кезде ол кісі айтады: мен сондай қатты қарызға батып қалдым, құтыла алмай жатырмын, не істерімді білмей отырмын деген кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам ол кісіге дұға үйретеді: аллахым, мені жаңағы уайым қайғыдан, қайғы қасіреттен, қорқақтықтан, жалқаулықтан, жаңағы сырттан келетін адамдардың жаңағы зиянынан, сараңдық деген нәрселерден өзің сақтай көр. Иә, сақтай көр өзің деп дұға жаса дейді. Және осыны таңертең кешке айтып жүр дейді. Таңертең кешке осы дұғаларды айтып жүр дейді. Сол кісі біраз уақыт өткеннен кейін жаңағы кісіні сол кезде айтқанын естіген кісілер айтады: мен осы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам айтқан осы дұғаны бар уақытта айтып жүрдім, қалай бұйырған болса. Солай мен қарызымнан да құтылдым, қиыншылығымнан да құтылдым, Алла тағала менің өміріме береке берді дейді. Яғни жақсы болды дейді да. Сондықтан міне осы нәрсе, бірінші Алла тағаладан біздің уайым қайғымызды шешіп беруін, қайғы қасіретке ұшыратпауын, яғни өзімізді сараңдық деген нәрселерден, жалқаулық деген нәрселерден, жаңағы сырттан келетін адамдардың зиянынан Алла тағаладан пана тілеп тұратын болсақ, Алланың панасынан артық пана болмайды. Бәрекелді, бәрекелді. Мынандай керемет сөз бар, енді осы қақырыс тығырық деген мәселеге келіп тірелтіп қой, Балғынбек ағамыздың мынандай керемет ақынның айтыс айтқан шұбағына бір үзінді келтірейін. Жас едік өмірге еркім, ойламаған күн ертең не боларын ойламаған. Енді мені үш сұрақ мазалайды: қайдан келдім, не үшін қайда барам? Жылдан есен шықсам да айдан аман, қайдан келдім, не үшін қайда барам? Алла маған сан жетпес нығмет берді, соларды қалай дұрыс пайдаланам? Қан қалмаса бойымда қайнамаған, тән қалмаса азулар шайнамаған, кімге арқа сүйеймін жәрдем тілеп, тар кезде табаным тайғанаған? Жан қалмаса жолымды байламаған, шан қалмаса көңілді лайламаған, соққысынан өмірдің сынып кетпей қарсы тұрар қауқарды қайдан алам? Шүкір етсең батасың пайдағодан, күпір етсең күнә бар қайғы ораған, Алладан келдік соған қайтушымыз, не арқалап қайтасың ойлан адам, деп әр адам өзіне есеп берсе, әр адам осы Алладан іздесе шешімді, шариғаттан бағана қолданыс инструкциясы деді ғой, әр адамның кітабы Құраннан іздесе, болмаса жаңағы өзіңіз сияқты мамандармен кеңес тұратын болсаңыз, ақыл сұрауға да ерінеді ғой кейбір адамдар, немесе ақыл сұрауға қауқарсыз болып қалады, сол кезде көптеген мәселе шешіледі ғой деп ойлаймын. Енді уақытымыз өз мәресіне жетіп қалды. Соңғы түйін сөздеріңізді айтсаңыздар, Алмас мырза, әуелі өзіңіз. Мысалы осындай состояниеде отырған адамдар болуы мүмкін қазір осындай жағдайда, соған байланысты өзіңіз соңғы түйін сөзіңізді айтыңыз, сонымен бағдарламамызды аяқтайық иншалла. Ең біріншіден адам жалпы екі тип болады. Біріншісі мен дене, рух менікі дейтін. Және екінші типі мен рух, дене менікі дейтіндер. Проблемалар қай уақытта туындайды? Мен дене, рух менікі дейтін этапқа немесе сондай көзқарасқа өтіп кеткенде туындайды. Сол себепті құрметті көрермендер, сіз рухсыз, дене сіздікі. Яғни бүгіннен бастап сіз рухани дүниеңізбен жұмыс жасаңыз, сонда мынандай психологиялық анау мынау соққылар жай әшейін бес тиын болып қалады, ол сізге әсер етпейді. Біздің бағдарламамыз өз мәресіне жетті. Рахмет сіздерге келгендеріңізге. Ал амандықта жолығайық құрметті телекөрермендер.